Азаматтардың мүлікті жария етуіне рақымшылық жасау арқылы ел экономикасына 2 триллион теңге түсім түседі. Сарапшылардың пікірі осындай. Бұл туралы мәжілісте заң жобасы таныстырылымында қаржы министрінің орынбасары Ардақ Теңгебаев мәлімдеді. Оның айтуынша, осыған дейін жүргізілген рақымшылық шарасы нәтижесінде экономикаға 5 миллиард долларға жуық түсім түскен. Жаңа заң жобасы бойынша өз мүлкін жария еткісі келетіндер жиған қаражатын 5 жыл ішінде екінші деңгейлі банктердің арнайы шоттарында орналастыру арқылы сақтайды. Егер ақшаны мерзімнен бұрын пайдаланғысы келсе, бағалы қағаздарды сатып алса болады. Немесе жекешелендірудің екінші толқыны шеңберінде нысандарды сатып алу арқылы да инвестиция құюға болды. Жария ететін қаражаттың 10% екінші деңгейлі банк ұстап қалса, қалған ақшаны азаматтар өз ырқына қарай жаратуға құқылы. Мүлікке жеке табыс салығы салынбайды. Айта кетейік, 1 қыркүйектен бастап келер жылдың 31 желтоқсанына дейінгі аралықта мүлікті жария етуге болады. Қылмыстық әкімшілік жауапкершіліктен босатылатыны ол бірнеше ғана қылмыстық кодексінің баптарымен және де әкімшілік кодексінің баптарына сәйкес бірнеше ғана баптарымен босатылады. Бірнеше қылмыс бойынша. Ол көбінесе экономикалық қылмыстар және де салықтан жалтару кезінде тапқан мүлік болатын болса, соны легализация жасайтын болса, сол кезде ол босатылады.